Ал Шығыс Қазақстан облысының Үржар аудандағы Қазпошта бөлімшесі тоналды. Ора бір түнде бір айлық зейнетақымен жердемақыларын күткен Қабанбай ауылындағы жұрттың 14 миллионға жоқ теңгесін өптеп кеткен. Қаскөй үнімен қоймай, ізін жасыру үшін бөлімше ғимаратын өртеп, айғақ болатын заттарды жағып жіберген. Қазір ұрлық жасат деген күдік келінген 22 жастағы жігіт ұсталды. Ол банкоматқа техникалық қызмет көрсетін жұмысшы болып шықты. Өзі банкомат кассеталарын ауыстыру кезінде кодты құлыпты ашуға ыңғайлы етіп қалдырып кеткен екен. Сөйтіп түнде келіп, терезені сындырып ішкенген.